Баршаңызға қайырлы күн достар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге құрамы қарапайым заттардан тұратын жасалу жолы өте оңай әрі ерекше дәмді тертый пирогтың рецептін бөлісетін боламын. Ең бірінші 2 жұмыртқаның үстіне 80 грамм қантымызды салып араластырамыз. Електен өткізілген 380 грамм ұнымыздың үстіне жарты шай қасық разрыхитель және бөлме температурасында тұрған 150 грамм сары майымызды салып араластырамыз. Пирогымыз дайын болған кезде қамырымыз үгітілмелі болу үшін сары майымыз осындай үй температурасында болуы қажет. Онымен сары май толық араласқан кезде дәл осы видеода көріп тұрғандарыңыздай крошка пайда болады. Үстінен 33%-дан кем емес сливкимыздан 2 ас қасық қосамыз. Егер сіздерде сливки жоқ болса, 2 ас қасық 20%-дық қаймақ қоссаңыздар болады. Еріп дайын тұрған жұмыртқамыз бен қантымызды қосып, барлығын жақсылап араластырып, бір тегіс жұмсақ қамыр илейміз. Егер рецепт ұнаса, видеоны толық аяғына дейін өткізбей көріп, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, жанындағы қоңырауша түймесін басуды ұмытпаңыздар. Міне бізде осындай жұмсақ қамыр шықты. Қамырымызды 2 бөлікке бөліп, жартысынан көп бөлігін холодильникке 20 минутқа, ал жартысынан аз бөлігін морозильникке қатқанша салып қоямыз. Бұл қамырдың ерекшелігі морозильникте толықта 2 аптаға дейін сақталады және де кез келген уақытта алып, жібітіп пирог жасай бересіздер. Жиырма минут өткеннен кейін холодильникте тынып дайын болған үлкен қамырымызды алып, оқтаумен жайып, формаға орналастырамыз. Пирогтың салмасына осындай өте сапалы әрі қою любавинка варенкасын қолдандым. Любавинка жоқ болса, деповский немесе айналайын три желания варенкаларын қолдансаңыздар болады. Бұл пирогтың салмасына тек қана варенканың түрлерін ғана емес, қолда бар заттар, яғни джем мен варенье немесе әртүрлі жемістерді турап қосуға болады. Варенкамызды толық жақ болғаннан кейін морозильникте қатып дайын болған қамырымыздың жарты бөлігін үккіштен өткізіп, пирогымыздың бетіне сеуіп шығамыз. Мен пирогқа диаметрі 25 сантиметрлік форманы қолдандым. Егер де сіздер пирогтарыңыздың биік болған қаласаңыздар, диаметрі сәл аздау формаларды қолданыңыздар. Пирогымызды жарты сағат, яғни 30 минутқа 180-190 градуста қызып тұрған пешімізде пісіріп аламыз. Міне біздің жылдам дайын болатын өте дәмді үгітілмелі тертый пирогымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер, баршаңызға ас болсын.